Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін біздер Rust ойнайтын боламыз. Менің қасымда айтыңызшы. Иско. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Қалайсыңдар? Негізі бұл Raft деген ойын Rust емес. Rust деп болған. Rust. Ба, бірінші видео строго не судите ғой, короче. Так, бүгінгі видеода не істейтін выживание ғой, достар, короче. Бұны Рейн про енді бұл. Бұл ойында про да. Мен енді бүйтіп а жоқ. Ойнап жүргенде неше жылдан соң. Рейн бұл жақта хакер, мен про. Ал кім? Мен новичокпын әлі. Новичоксың ба? Жарайды, жарайды, біз. Так, достар, о лайктарны басыңдар, видеоны алса, енді Арсен. Енді өзің сөйлесең, өзің видеоңда енді. Енді дұрыс қой, бірінші видео болған енді. Бірінші видео топ видеодесің. Ну. Бірақ қасыңда адамдар болғаны жақсы бірінші видеода. Так, ендеше біз үй соғып бастайық. Арсен, соға аласың ба үйді? Қазір тапты басып қарайық. Ей, Арсен сен. Ойбай. Тоқта, тоқта. Ойбай. Айбай, құлағым тынышталып қалды, ё-моё. Маған деген веровка. Арсен, сен ойынның дауысын сәл шамалатпасаң, сен видеоңда ойынның дауысы қатты шығып кетеді. Білем, білем, азайттым мен. А, азайттым ба? Всё, онда. Так, енді екінші сериясы, достар, менде шат. Если что. Да, Арсен? Екінші сериясы, Да, деп қой, менде шат. Айбай, түсіп кеттім. Короче, Ислам бұл видео түсірмейді, бұл неде? Өткен болған желание жоқ мен. Мен чисто CS:GO ғой менікі, ол CS:GO ғой менікі, чисто. Басқа ойында табасам, табам. Басқа ойын қаяқ? Жоқ қой сенде басқа ойында. Бар ғой, Half-Life бар ғой. Half-Life қаяққа түсірмекшісің, айтшы. А? Ой, ештеңе. Ештеңе, Арсенге сөз берейік құрсын. Не. Бізге веревка тауып алу керек, веревкадан. Веревка мынаның ішінде бар ма? Мынаның ішінде бар, по-моему. Істеп беремін. Содан балық жасау керек. Веревка, веревка нешеу керек? Біреу, біреу. Біреу ма? Біреу ма? Мынаның ішінде тұғы бар тұғы. Или менде. А жоқ, мына. Так, веревка. Ей, ана ешек. Ұрың маған. Ешек. Е, қарамайсың ба, үйімізді желді кетті. Не алып жетсіңдер ма? Айқайлама сен маған, ё-моё. Ма. Ема, тоқтай. Веревка, ане, ане. Так, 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 так. Так, енді біз Арсенге барлық немізді берейік. Арсен, сен соқ, сенің видеоң ғой. Өзің көрсетіп, өзің айтып. Иә, не жинап, ресурс жинап береміз. Саған ресурс жинап, қасыңда көмекші ретінде жүрейік. Е, на кейін не ғана үйренісіп кеткеннен кейін өзіміз қырыла береміз ғой. А, болды, істеп алдың ба? Мен өлемін, көмектесіңдер. Тоқта. Ағаш ма, ағаш ма, ағаш. Ей, тоқта, ей, кім? Рейн. Ау. Изучить ететін зат бар ма? Изучить ететін. Менде ма? Менде құр ағаштар ғана. Қой. Иә, менде. А, осылай, сала бер, осылай. О. Қара, бүйтсе, короче. Короче, сен мен саған бүкіл ресурстарын беремін мен. Қара, бүйтесің. Ағаш ма? Мына жақтар терезе қыл, жарай ма? Қара, мына жерлер терезе қыл. Мен саған салып беремін. Мына жер терезе қыласың осылайынан. Терезе, так, қара. Күте тұр. Бәрін терезе ма? Тоқта, тоқта. Жоқ, екі шетін ағаш, екі шетін терезе қыламыз ғой, короче. Есік қақта тұрады сонда. Есік қазір мен есіктің орнын жасап. Короче, міне бүйтесің ғой. Ой, ешак, ай, мынау жынды ма? Ей! Мен короче, мына жерге есік тұрады, мына жерде есік тұрады, жігіттер. Окей, онда мен алдына істеп тастайын. Мына жерде есік. Всё, кім? Арсен, бері кел. Арсен. Ағаш бітті. Қара, мен саған ағаштарын, мен ағаштарын беремін саған, Арсен. Е басып аласың, коробка тастаймыз, соны е басып аласың, короче. Всё, болды. Ма, ағашты. Мә. Потом Пластик. Мә. Потом мә, ал бәрін. Камень керек, ә? Мына жерге мынандай құра беремін ал жарды. Иә, иә, құра бер. Біз саған ресурс жинап береміз, достар. Айтсай көрермендерге, достар, біздер дейтін мынандай үй соғамыз деген сияқты қылып ше. Так, мен кеттім ресурс жинауға. Жылайым, Қалай құрып жатқанымды қарайды. Типа. Ой, ша, ящик ана жаққа кеткен ғой. Акула, по-моему, кім жеп жатыр? Сен жеп жатыр ма? Жоқ, мына жерге терезе қоямыз ба? Ташке. Иә, иә, осы жерге мына жаққа терезе қой, терезе. Ей, тоқта, тоқта, қойма, бұл жерге соқпай тұра тұр, соқпай тұра тұр, тұра тұр. Аралға барып Бізге балға келейік, керек. аралға. Жүр, аларға барып, аралға барып келейік, аралға. Мә, кім? Арсен, саған, мен саған не беремін, тапыр. Ағаш сындырасың, мә, мен саған тапыр беремін. Ағаш Ой, ұрып маған да сындырасың, істеп короче. өтейінші, Райында маған істеп өтейінші, Райында. Кеттік пе? Иә, бара беріңдер, мен қазір мына үйді не істеп қайтайын, дұрыстап қайтайын, мына жерін сындырып, керек емес жерлерін. Так, Абайла, акула жейді. Акула, акула. ха. Так, акула жейді. Ей, гүл термей Видеоны қой, гүл лайктап, термей қой. қайда гүл керек секілді ма? Қамыс сынбайды, ағаштарға. Е, сен даусың деген қатып жатыр ма бірдеңе? Менікі ма? Иә. Әлі қатып жатыр ма? Даваш мені. А, сындыра аласың осы. Онда сөйлемей отырайын. Хорош болды. Ағаш көп жинады. Ананастар жинай берейін мен. Мынаны да сындырып тастасын. А, болды, сындырып тастады. Сындырды ғой. Shift-пен жүгіресің ғой. Болды, судың астында мен жинай беремін ресурстар. Әрекет етіп жатырмын ба? Иә, иә, иә. Дискорд қуып жатыр. О, песок. Мына алына ма бұлар? Айбай. Ұрып тұрасың, короче. Диско үйретші өзің. Короче, не бар емес па? Ой, е? Төменге түсіп кетіпсің. А, мен зат. Так, короче, затқа апарасың да андай ұрудың суреті шығады. Соны ұрасың. Әзір. Кислородың бітіп бара жатса, судың бетіне шығып аласың. Так, Райында Дискорд қуып жатыр. Айбай, кислород. О, песок, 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 песок. Или глина, а песок. Кислород өлдік кеттік. Кірсейші, өлген. Суға жетеліп жатыр ма, не істеймін мен? А? Суға жетеліп жатыр ма, бірдеңе болып жатыр мен. А, сыртқа шығып кислородың бітіп жатыр. Или не, тамағың, тамақ. Е, жегенмен естіліп тұр ма? Иә, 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 енді әдемі болды. Енді әдемі болып тұр ма? Иә, иә. Красавчик бейнеме қайтып оралдым ба? Бірақ өмір бітіп тұр. В смысле? Басыңа қадап тастаймын ғой көзіңнен. Короче, не бар, соның бәрін жинай беру керек қой. А, айтпа. Өлдім. Так, ресурстарым болған жоқ. Е, мен өлдім, өлдім, өлдім. Гүлді теріп қояйық. Потом. Е, абайлаңдар бірақ, аралды тез жинамаңдар, әйтпесе кетіп қалуы мүмкін. Е, арал жоқ болып кетеді, достар, мына жақта. Өзімен өзі. Бак бар, бак бар сонда. Е. Балық жүр екен десем, Еско сен екенсің ғой, тупой. Песок, песок алың, песок алың, песок. Песок көп ал. Глина, глина алың. Жаңағы үйіміз қайда кетіп қалды? О, өлсең қазір сол үйден шығасың, мойындама. Үйіміз дей ма? Плот қой негізі ол. Ештеңе етпес. Үй болса да, не болса да. Давай, давай. Шықсай өлдім ғой мен, ё-моё. Мен де өлдім, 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 өлдім. Судың астында тамақ жеу. Ұялмай тамақ жейміз. Бізде түн батып жатыр, ей. Мен қараңғыдан қорқамын десең, е? Ай, анау, кейбір кезде қараңғыда кетіп қалуы мүмкін. Сары. Иә. Глина, глина алатын. Өзі темір ма бірдеңе тауып алатын. Е, сол хлам ғой, сол хлам. Хлам ғой, хлам. Хламды алған дұрыс негізі. Хлам көбірек керек болады Глина, темірден. глина алдым. Глина алатын. Иә. Так, песок, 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 песок. Пи. Точно, я. Соларды қарап қоямыз. Ебать, О, кеттім, песок, кеттім. песок, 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 песок. Алып кетші. О. О, төбеге шықтым. Е, бал алыңдар, бал ғой. Бал алың, бал алың. Мед тауып алдым, медті бірдеңе пайдаланады походу. Ара асырай ма, сондай. Екеуің болып қалдыңдар ма? Жоқ, мен тірі жүрмін. Қалдым ба? Аралдамын. А? Аралдасың ба? Болды онда, заттар жинай берсе, короче. Жинай бер, хлам. Я, арал жоқ. Бай-бай. Иә. Соң мында. Әрсен менің артымнан жүр, Әрсен менің артымнан жүр. Бол, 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 бол. Келатырмын, келатырмын. Ана қара, ана жерде арал тұр. Ой, тағы бір қайық тұр біздікі сияқты жүр. Мен акуланы өзіме аламын. Ой, ешек. Болды, анау алып қойыпты ғой, ана ешек. Алған жоқпын, акула мен өлтіріп тастауы мүмкін. Қайда кетіп қалды ана? А, анау тұр, анау көріп тұрсың ба? Иә, екі бот барады. Соған бара бер. Акула мен тістесін, давай. Ой, бармай ақ қой, болды, тауып алдым мен. Мына ешек екен ғой таза. Ей, жоқ, просто дәл жанына келдім де алып кеттім, болды, әйтпесе. Берейін саған ше. Содан кейін мына жақты соғып тастап, біз саған ресурс берейік қайтадан. Иә. Мә, мен ресурс беретін дейді. Ма, мына жақта ағаш беремін қазір. Соғайын ба, окно? Иә, мә. Ма. Ресурс ал. 70 ағаш бар екен. Мына жақта, міне, мына тұр міне. Ресурсты ала бер, ала бер. Ағашың көп болса, ал. Жоқ, ештеңе етпейді. Ма, ма. Қайсы? Лақтырдым тағы. Сен соға бер, достарға айтып, короче, достар, анау мынау деген сияқты. Мынаны да сай, мынаны да сай. Үйдің проектісі қандай болады? Айтып кетсейші. Үйдің проектісі быт болып жатыр біздікі неге? Коробка десейші. Ничего, нормально. Осы гигантский моллюска, моллюск па, сол не істей ала ма, изучить ете ма? Не ол гигантский моллюск? А, бірдеңе ашылатын қабыршақ па? Иә, иә. А, изучить етілмейді. Сала бер, сала бер. Неге керек ол? Неге керек? Мен қаяқтан білемін неге керек? Жоқ, түсініп. Сөйлесей. Сөйлесіңдерші, жігіттер. Мен мына не істей берейін ба андай? Ай, не еді мына? Алдына жол істей берейін ба? Шук-шук. А, істей бер, сөйтші. Мен аяққа сендерге мен біреуім, екеуің үйдің біреуін істей берсеңдерші, короче. Сәрсен бар ма? Барсың ба, Сәрсен сен? Арсен. А? Сәрсен, Арсен. Ай. Достар, біз танысқанымызға бір-ақ күн болды өзіміз. Сонда да үйде тұрады. Иә. Ай, дұрыс қой. Танысқаннан кейін видео түсірмесе не істейсің? Так. Я, прикинь. Ой, ешак. Эй, бұл жерге окно салма. Арсен, о, дұрыс. Ей, түсіп кетті. Тоқта, салмай тұра тұр. Мына жерге, мына жерге есік саласың. Қара, мына жерге есік саласың. А, алдым мен істейін деп жатыр. Ағаш жинап келдім. Бай-бай, түсіп кеттім. Есік істей аласың ба сен? Е, қып-қызыл болып тұр, мына жерге неге жабылмайды? Есік па? Ағаш бітіп қалған. Ағаш бітіп қалған ғой. Бойына закатты қараңдаршы, закатты қараңдаршы. Ағаш бітпеген, ағаш бітпеген. Енді. Мына, мынаны жина ал. Арсен, мынаны жина, мына коробканы жина, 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 жина. Ей, қайда кірген? Қайда? Міне мына жерде жатыр ғой, алдында, есіктің алдында жатыр ғой міне. Коробкалар жатыр ғой мына жерде. Тоқташы. Менде не болып жатыр? Мынаны алып жатырмын. Ал, ал, соның бәрін алып ал. Ал шеш, кетіп қалады қазір. Бол, менде орын жоқ. Алып жатырмын ғой. Ал, алдың ба? Енді есікті сал енді. Салынды ма есік? Алдым, жауып жатырмын. Уә, есікті қате салып тастадың ғой, жарайды, ештеңе етпес. Наоборот ашыла ма? Иә, жарайды, ештеңе етпес, тұра берсін. Бірінші кішкене былай-былай жүретін жол салайын ба? Иә, сала бер, салып таста. О, о. О, болды, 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 болды. Осы жетеді, осы жетеді. Жетеді болса, иә. Енді үстін жабайық, қай құрсын жігіттер, болмайды. Иә, жаңбыр ертең жауса. Так, иә, достар, өйткені бізде жаңбыр жауса, біз үйдің ішіне су кіріп кететін болса, ағаш жетпей қалған ғой. Батамыз деп айтайын деп жатсам, ойнап айтамын, батаймыз. Ой, ешек. Наоборот салынып тұр, е. Төбесін коробка сияқты жауып тастайын ба? Тоқта андай. Менде шум, менде шум. Так, ну, ей. Тош, ё-моё. Қай жерге баспалдақ салайық? Қай жерге? Тоқта, оны баспалдақ салмай, татсай бірінші. Артымызда арал тұр, білесіңдер ме? Кеттік құрсын, аралға барып не істейік? Иә, бірінші аралға барып келейік дегенде мен. Аралға барып не қылайық? Қалам мен, қалам мен. Бара беріңдер менде. Онда жерден ал нелер жинап жүр онда. Зат толып жатыр менде. Айбай, кім тістеді? Дауыс жаман шықты ғой, деп шықты ғой. Қыз ғой. Дауыс жуан шықты ғой, еркектер сияқты қыз ғой дегенше. Так, басайық құрсын, ема. Қарның ашы айт десе что, менде кокос бар. Хоп, хоп. Топор істеп алу керек, ема. Q-ді басып қалып, мына түсіп кетті. Біле. На. Тоқта. На. На. О. Топор. Әсет. Ағаш сындыра бер, сындыра бер. Ишектің көті ағаш жетпей қалай кетті? О, болды, біреуіне жетті. Опа. Так, не алдың? Мына жердегі ағаштың бәрін алдың ба? Болды, ештеңе жоқ. Тастап кеттік, плотқа кеттік. Менде так неше ағаш? 19 ағаш бар. Ағаш жинаңшы, ағаш жинаңшы. Акула кетті. Ана жаққа кетіп жатыр. Жетіп алайық. Мен үндемей қалдым бәрін. Үндетіп қой. Үндетіп дегенде қалай? Сөйлетіп қой. Үндетіп қой дегенше. Үндеу районға жолдаймыз. Мен тоқтап қалдым. Үндеу жолдаймыз подписчиктерге десе. Өлсем өлейін, жап. Негізі жақсы суға түсіп алып, заттар жинап дейді. Акула дәл аузын істеген. Иско, Иско. А? Ештеңе. Акула мен істейді. Мә, толқын басталып кетті, миымыз гроза басталып кетті. Ебать, мен артымда шум шығып жатыр ма? Жоқ. Райын секіріп жүріп отырсың ғой да? Ну, профессионалсың ғой. Ё-моё. Үйдің үстін салып жатқан кім? Ислам, сен ба? Иә. Мен саламын ба? Ай. Иә, иә. Ар жақ бетіне салып қойып жүрме бірақ. Онда мен ағаш жинай беремін. Мхм. Так, істеме ешекті көті. Иә, иә. Иә, иә дедім ғой, ойбай. Ортасы саламыз ай? Ортасы салынбайды ғой, не болып қалған? Ортасына мен өзім мен ақ бір көмегің болсын. Кім бері кел мынау? А, мен де сүзге келмеймін ба айтпақшы да? Арсен. Райан, қағаз ағашты көріп тұрсың ба? Иә, иә, сол. Осы ағаштың төрт ұзын ағаштың төрт жағына салынады, істей берме. Ағаш бітті. Біз саған так екі ағаш. Ей, мына жеріне істесеңдерші, мына жеріне. Екі ағаш. Ағаш бітті ма? Екі ағаш бар. Короче, енді мен де жайлап соға бастайын. Соға бастаң. Ағаш бітіп қалған ғой, соға бастаймыз. Мә, мына жерде ағаштың көкесі кетіп жатыр ғой. Давай, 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 давай. Ағаш жинаңдаршы көп қып. Иә, примерно бір 50 ағаштай жинасақ болады, әрқайсымыз. Емес, әрқайсымыз емес, общий соққанда 50 ағаш жинасақ, Арсенге берсек, Арсен өзі жалғастырып тастайды. Төбесін жауып тастап болды. Төбесін жапқанда, иә, жабамыз, бірақ екінші бөлімде. Тәмам дейсің ғой. Райын қазақтан көреді. Иә, екінші видеосы. Давай, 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 давай. Уже 10 ағаш жинап тастадым. Жинаған 5 ағаш. Айдалаға кетіп қалдым. Мен жүр ғой, мен қасымда жүр ғой. А, о, сен ана жақта жүрсің, айдалаға кетіп қалдым сен. О, да кезің ғой сен. Сен орында тұрып жинай бер кім, Арсен. Давай, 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 үлгер, үлгер. О, хорош. О. Райынка, акула маған негізінше по жизни чертсің. Құрар, ишак менен ең бар, акулаға айтсаң. Басыңа ана бір ақ ұрайын анау балтамен. О, Арсен, мә саған. Ағаштың көкесін жинап жатырмын мен, білмеймін. Акула істемейді, кайф. Ема, өлдім, өлдім. Арсен, ма? Мен шаруам жоқ. Мен саған заттарды өзім ағашын беремін. Негізі жеги, жеги. Ау. Негізі біз ше есікке теріс салған сияқтымыз. Иә, бағана айттық қой соны, тупой, енді айтып жатқаншы. Мә. Ала қой. Всё, соғып тасташы мынаның бәрін, бітірші. Крыша ғана қалып тұр енді. Кеттім, ара алдырым менде. Аха. Походу бітті осымен. Ой, давай, давай, давай. Акула, басыңнан ұрам, бері кел. Балтамен басыңнан ұрам, бері кел, қақтасын. Жетпей қалды ма? Иә. Е, бері кел, ескі ағашыңды тастап кетсей. Ағаш, ағаш. Е, мынаның ішінде тұр ғой міне. Ма. Наоборот екен, былай екен. Ма, бір ағаш. Ой, мен алып қойдым. Кешір. Бір ағаш дымға пайда жоқ. На, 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 деп отырсаң. О, давай. Кішкене қалды, кішкене қалды. Мына жер қалды, мына жер. Ой, мына жерге жетпей қалды. Е, мына жерге қою керек алды, тоқта. Е, жақсы. Мына жерге не қою керек? Иә, как күте тұр. Мына жерге тиіспе, бұл жерге не қоямыз? Мына жерді жап. Мына ортасын мына жерді жап. Мына жер. Мына жерді жап. А, ол жер жабылмаса бүйтші. Жабылмайды, болды. А, жоқ, жоқ, бұл жерге тек бір жер қоямыз. Мына жерді жапшы, мына жерді, мына жерді. Қай жерде? Мына жерді. Мына жер ашық тұрсын, текпешек қоямыз. Текпешек жасашы мына жерге. Ол не? Дәу текпешек. Зәт ол. Баспалдақ па? Иә. Зәт ол деген несі? Оған не керек? Не еді аты? Қалай еді аты? Шеге керек. Шегені хламнан жасайсыңдар ғой, білесіңдер ғой. Мына жақта бар ма? Шеге бар. Ағаш жетпей. Бар болса. Бір шеге бар. Екі ағаш? 7. Мә, менде бар, мә. Екі ағаш, әкеліңдер. Мә. Ей, үлкен сенді, үлкен. Е, біз негізі. Е, тоқтаңдаршы. Жеге тоқтаңдаршы, біз есіктің алдына қойып жатық қой. Сол дұрыс қой негізі. Дұрыс па? Е, ағаш тал қазір жоқ болып кетті. Қайсы ағаш көріп тұрған жоқпын. Мына жер жатыр ғой коробканың ішінде. Болды, алып алдым мен, алып алдым. Енді жасасаңдаршы, ойбай, ай, мыналар өлтіреді. Шегені әкел, жасасайшы, әкелші, жасасайшы, әкел. Шегені әкел. Қазір. Берші ана строительге. Кеш, ой, шеге жоқ кеткен ғой. Айттым сендерге, аны саған бер, маған бер деп жүрген, жоқ болды да кетті. Болсаңдаршы енді, ойбай. Так, осылай да. О, все. Міне екінші этаж дайын. Ой, екінші этаж дайын болды енді. Бітірдік ау, үйімізді соғып полностью. Видео аяқтайтын болармыз. Жақсы, давайте, достар. Достар, лайк басып, каналға тіркеліп кетеміз. Иә. Екінші бөлім Рейннің арнасында болады. Екінші бөлім Рейнда болады. Иә. Сізмен лайктарын басып, ана тіркеліңдер. Чао, давайте.